Армыстар, ақтөбеліктер, қала қонақтары, құрметті жаңа таң бағдарламасының тұрақты көрермендері. Қайырлы таң баршаңызға. Әрбір арайла батқан жаңа таң, әр шаңыраққа құтбереке алып келсін деген тілекпен бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Біз сіздермен біргеміз. Әрине, өздеріңізбен бірге бағдарлама жүргізушісі мен Жанна Бақыт. Жалнатқан жанарыңды жүрегімнің қатқан Ұнаттым мен бірақ күннен көңіліңді сар жатқан Елеңдеттің тыңдаттың өлбіреген үніңмен Сен мен үшін жұмбақсың жауабын білмеген Ұнайды маған еркелеткен сөздерің Сен жасырмайсың көңілдегі барыңды Себебі сен ұқсамайсың басқаларға кәдімді Сен жалғансыз шынайы осындайсың себебі Сол мінезің ұнайды сенсің маған керегі Ай, ұнайды маған еркелеткен сөздерің ұнайды маған жау Сөздерің ұнайды маған Жауын атқан көздерің ұнайды маған Бір өзіңмен сырласқан ұнайды Ұнайды, ұнайды маған Ұнайды маған Еркелеткен сөздерің ұнайды маған Жауын атқан көздерің ұнайды маған Бір өзіңмен сырласқан Еркелеткен сөздерің ұнайды маған Жауын атқан көздерің ұнайды маған Бір өзіңмен сырласқан ұнайды Ұнайды, ұнайды маған Қайырлы таң, құрметті көрермендер, ақтөбеліктер және қала қонақтары. Бізбен бірге болыңыздар. Эфирімізді одан әрі жалғастырамыз. Бүгін халықаралық шылымнан бас тарту күні. Жұрт бір тамшы никотин жылқыны өлтіреді. Деген сөзді жақсы біледі. Осыны біле тұра көптеген адамдар әлі күнге дейін шылымнан бас тарта алмай жүр. Тіпті керісінше жыл сайын шылым шегушілердің қатары көбейіп келеді. Аталған мереке қараша айының 3-ші бейсенбісінде аталып өтеді. Қазақстанда бүгін ұлттық валюта және қаржы саласында жұмыс істейтін кәсіби мамандар мерекесі. Орта ғасырларда түркілер күміс ақшаларын денге, таңға деп
атаған болатын. Яғни тенгенің және орыстардың деңгей деген сөзін осыдан шыққанын байқап жатамыз. 1993 жылы тенге айналымға енді. Осы уақыттан бері бұл елдегі ресми мерекелердің біріне айналды. Мұнымен қатар 15-ші қараша күні сүтті коктейль күні. Бұл мереке балық шақты еске түсіреді. Біреулерге үйде екіншілеріне дәмханада жасалған түрлері ұнап жатады. Бір қызығы сүтті мүлдем іше алмаса да, сүтті коктейльдерден бас тарталмайтын адамдар кездеседі. Сүтті коктейль ең алғаш 1865 жылы Ұлыбританияда пайда болған. Біз эфирімізді жалғастырамыз. Эфирде Жаңа таң бағдарламасы. Река телеарнасы қосылу болсын. Қайырлы таң, Ақтөбе. Ал қазір әрине әдеттегідей жылды жорамал айдарына кезек береміз. Топ-та. Қызметте өз позицияңызды ұстау арқылы көптеген нәрселерді жасауға мүмкіндік болады. Күмән мен қызғаныш кез келген ісіңізге кедергі болады. Асығыстық жасамаңыз. Армандарыңызды шығармашылықпен жүзеге асыра аласыз. Хобби жақсы табыс әкеледі. Уақытыңызды дұрыс пайдаланыңыз. Демалуды назардан тыс қалдырмаңыз. Күніне кем дегенде 8 сағат ұйықтаңыз және дұрыс тамақтаныңыз. Торпақ. Әдеттеріңізге мән беріңіз. Олардың көпшілігін өткенге қалдыру керек. Наурызда өзіңіздің әлеуетіңізді ашыңыз. Бұл алдыңыздағы көптеген жолдарда шуға мүмкіндік береді. Сізге әлі де көп нәрсемен келісуіңіз керек, бірақ бұл бәрін жоғалтасыз дегенді білдірмейді. Керісінше, бұл сізге күш пен болашаққа деген сенімділікті береді. Егіздер. Жұлдыздар қайтадан сізді өз қорғауларына алады. Өмірлік әлеует жоғары деңгейде. Бұл жеке қарым-қатынаста және коммерциялық істерде сәттілікті қамтамасыз етеді. Әсер етушілерді немесе серіктестерді қолдау сізді корпоративті баспалдаққа көтереді. Немесе қаржылық тұрғыдан жақын адамнан жеңіске жету немесе сыйлық алу мүмкіндігі алынып тасталмайды. Шаян. Бүгін сізге шара қолдану керек. Батыл шабуыл жасауға немесе керісінше, барлық күш-жігеріңізді өзін-өзі қорғау үшін шоғырландыруға тура келеді. Алға баруға тырыспаңыз. Есіңізде болсын. Кез келген дауда сіз ымыралы шешімді таба аласыз. Барлығы тек сізге байланысты болады. Кез келген жағдайда көмек күтпеңіз. Арыстан. Өмірлік әлеует төмен. Созылмалы аурулардың өршуі бас ауруы мүмкін. Бүгін сізге өз позицияңызды қорғауға батыл шабуыл жасауға немесе керісінше, барлық күш-жігеріңізді шоғырландыруға тура келеді. Алға баруға тырыспаңыз, қажет болса, амраға келіңіз. Достарыңыз бен туыстарыңыздың көмегіне сүйенбеңіз, тек өзіңізге ғана сеніңіз. Бикеш. Ұмытпаңыз, себеп үшін және өз пайдаңыз үшін кейде арыжданыңыз бен мәміле жасауыңыз керек. Мүмкін бүгін осы мәселелердің бірін шешуге тура келеді. Қалай болғанда да енді билікке қайшы келген жөн болар еді. Өзіңізді қарапайым бағынушы ретінде ұстанғаныңыз абзал. Кәсіби жетістік әрине жалақыға әсер етеді және оның қанша өсетіні тек сізге байланысты болады. Кез келген жағдайда көмек күтпеңіз. Таразы. Өмірлік әлеует жоғары деңгейде. Бұл жеке қатынастарда сәттілікті қамтамасыз етеді. Темперамент, импульсивтілік пен жанқиярлықты қарсы жыныстың өкілдері бағалайды. Жақын адамнан жеңіске жету немесе сыйлық алу мүмкіндігі алынып тасталмайды. Сары шаян. Кәсіпте сәттілік болады. Табыстың үлкен ықтималдылығы үшін сіз беделді адамдардың немесе серіктестердің қолдауына жүгінуіңіз керек. Ескі және шынайы тәсілдерді қолданыңыз. Сізді итермелейтін жаңалықтардан аулақ болыңыз. Сонда сәттілік сізде болады. Мерген. Кәсіби қызмет саласындағы кез келген белсенді әрекеттер қолайсыз. Денсаулықты нығайту және жеке істермен айналысқан дұрыс. Достарыңыз бен туыстарыңыздың көмегіне сенбеңіз, тек өзіңізге ғана сеніңіз. Тау ішке. Қазіргі кезде жолдарда апаттар өте көп болуы мүмкін. Саяхаттан бас тартыңыз. Көп нәрсеге белсенді қатысу қажеттілігі сізді тепе-теңдіктен шығаруы мүмкін. Нәтижесінде серіктестермен қарым-қатынас жаңаруды талап етеді. Күдіктеріңізге сенбеңіз және жақындарыңызбен жанжалдасуға асықпаңыз. Қуат, жаңа білім, ішкі еркіндік алу айы. Өмірлік әлеует жоғары деңгейде. Үйлесімді неке, көңіл көтеру, босату үшін жаңа ай. Бұл айда үйреніп қалған жұмысты ғана жасаған дұрыс. Кәсіпте сәттілік болады. Табыстың үлкен ықтималдылығы үшін сіз ықпалды меценаттардың немесе серіктестердің қолдауына жүгінуіңіз керек. Балықтар. Бұл белгінің өкілдері саяхатқа деген құштарлықты сезінеді. Ал сіздермен бұл жағдайда декорацияның өзгеруі ең жақсы жол болады. Туған жерден кете алмайтындар жаңа хобби іздеуі керек. Ең бастысы, енжарлық пен депрессияға бой алдырмау үшін сергек сезімдерді сезіну керек. Наурызда балықтар жаңа жұмыспен, өз кәсібімен үйлену тойымен және балалардың дүниеге келуімен аяқталуы мүмкін құндылықтарды қайта қарауды күтеді. Анвар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік бағамен 180 граммды Орион Чокопай бисквиттері 24% жеңілдікпен небәрі 409 теңге. Анвармен әр қашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында.
Ануар сауда желілерінде үздіксіз жеңілдіктер маусымы жарияланып тұратын үнемі сіздерге айтып жүрмін ғой. Тағы да қайталап өткім келеді бүгін. Тұрақты түрде топтамамен берілетін көптеген жеңілдіктер көрсетілген бағалар Нокин көшесі 34Б, Алтын Орда 100Д, Мұстафа Шоқа көшесіндегі 8, Алтын Орда 50В мекен жайларында орналасқан Ануар супермаркеттер мен гипермаркеттер үшін белгіленген болатын. Ануар сауда желілерінде супер бағалар акция жалғасады. Сондықтан дүкендер желісінде жиі барып тұрыңыздар дегім келеді. Ануар сауда желісінде ең үздік баға. Осы аптада ең үздік баға мен Сникерс, Твикс, Марс батончиктері 26% жеңілдікпен небәрі 199 теңгеден. Анвармен әрқашан тиімді сауда. Толығырақ anvar.kz сайтында. Үйі бардың күйі бар демекші, біздің бағдарламаның серіктесі бұл маусымда да Кейсевен құрылыс компаниясы екенін тағы бір мәрте айтып өтейік. Қазіргі кезде компания өз жұмысын жалғастырып жатқан жайы бар. Себебі құрылыс компаниясына қаражат құйып өздерінің жаңа баспанасын күтіп отырған ақтөбеліктер қаншама. Компания салынып жатқан Алия тұрғын үй кешенінен баспана алу үшін жүздеген адам кезек күтуде. Батысек ауданында салынып жатқан тұрғын үй кешенінен баспана алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Ол үшін K7 құрылыс холдингінің кеңсесіне қоңырау шалуға болады. Байланыс телефоны 8 747 207 0404. Құрылыс холдингінің кеңсесі Ғазиза Жұбанова көшесі 13Д мекен жайында орналасқан. Құрметті қала тұрғындары, Самал Кейкс кондитерлік желісі ұтыс ойының бас жүлдесіне Хавал автокөлігін қойып отыр. 30-25 желтоқсанға дейін жалғасып отыр. Ал қорытынды 26 желтоқсан күні Рекатиева телеарнасында сағат 11:00-де тікелей эфирде өтетін болады. Ұтысқа автокөліктен өзге 5 айфон, 30 қымбат тұрмыстық техника қойылып отырғандығын айтқымыз келеді. Бағыңызды сынап көріңіз. Ол үшін Самал Кейкс Ақтөбе инста парақшасына кіріп, толығырақ ұтыс жайлы мәлімет ала аласыз. Самал Кейкс ең үлкен ұтыс ойынын жариялайды. Басты сыйлық сол жаңа Хавейл Джулион автокөлігі. Көліктен басқа 5 айфон, тұрмыстық техника және тағы да басқа құнды сыйлықтарды ұтып алуыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Толық ақпаратты төменнен оқысаңыздар болады. Жуған кірдің шайдай ашылуы тек қана автоматқа байланысты емес. Кір жуатын ерекше ұнтақтар мен сұйықтықтар бұл ретте де сізге көмек бере алады. Шаруашылық бұйымдарын таңдасаңыз, мен мысалы мистер Гриннің өнімдерін ұсынған болар едім. Өйткені өзімде жиі қолданам. Мысалы мистер Гриннің актив систем деп аталатын дақ кетіргіш құралы, енді ол кетірмейтін дақ жоқ шығар. Одан кейін хош естайтсаңызшы, кондиционерлерінің бірнеше түрі бар екен. Мұндай бағасы да қол жетімді, сапасы да өте керемет тауарларды жеткізуші компания ДВКО То мистер Грин дүкені Санкибай Батыр көшесі 24Е ғимаратында орналасқан. Егер 5000 теңгеге сауда жасасаңыз, жеткізу тегін екенде айтып өткім келеді. 100000 теңгеге құрылыс материалдарын сатып алып, Астана қаласынан пәтер ұтып алуға сіздердің де мүмкіндіктеріңіз бар. Экатон кірпіш сияқты құрылыс заттарының ақысын төлеп қойып, оны келесі жазда құрылыс бастаған кезде алуға болады. Әрбір клиенттің жағдайын ойлайтын Алтын Орда құрылыс маркеті. Ол қаладағы нөмір бірінші құрылыс маркеті болып табылады. Әсіресе үй салатын тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Үйдің сыртқы жабындысы, құрғақ бояулар, кәсіби жөндеу жұмыстары үшін қажетті барлық материалдарды бір жерден сатып алуға болады. Үй салғыңыз келді ме? Пәтер жөндеймін деп шешім қабылдасаңыз, олай болса, міндетті түрде Алтын Орда құрылыс маркетіне барыңыз деп кеңес берер едім. We'll be right back.
көзі қырауда, Ақтөбенің ақ бораны мен аязына әрине жылы сыртқа киім қажет. Аязды күндер әлі де алда. Сондықтан мен құрметті көрермендер, сіздерге Атлантиум дүкенін ұсынғым келеді. Бұл жерде әр маусым сайын жаңа топтамалар келіп жатады. Биылғы маусымда жылы әрі сәнді киім іздесеңіз, Әлия сауда орталығындағы екінші қабат 28-ші бутикке барыңыз дер едім. Айтпақшы, бұл жерде қауырсыннан тігілген жылы күртешелер, трендтегі тондар келіпті деп жатыр халқымыз. Алдымыз қыс, жайлы, сәнді сыртқы киімді енді осы жерден табаласыздар. Қайырлы таң, ақтөбеліктер, қайырлы таң, сүйікті біздің көрермендер. Бүгінгі біздің эфирде керемет қонағымыз, және біздің бүгінгі қонағымыз банк саласынан келіп отыр. Еділ Умырзақов, Қазақстан Республикасы ұлттық банкі Ақтөбе филиалының бас маман экономисті. Қош келдіңіз, Еділ. Қайырлы таң, таңыз қалай атты? Саламатсыз ба, өте керемет. Эфирге алғаш келуіңіз бе? Иә, дұрыс айтасыз. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Және бүгінгі таңыңызға тек сәттілік тілейміз. Бастамасы жаман болып жатқан жоқ сияқты, эфирден бастап жатырсыз. Ал енді сұраққа көшсек, Еділ. Бүгінгі валюта күні сіздерге енді жұмыстарыңызға құтты болсын дейміз. Ең алдымен теңге тарихынан бастасақ әңгімені. Қандай өзгерістер басынан кешірді бұл төл валютамыз? Рахмет жанына бүгінгі шақыруларыңызға. Алдымен ең бірінші осы қаржы саласы мамандарын қаржыгерлер күнімен құттықтағым келеді. Және төл теңгеміздің енгеніне 31 жыл толуымен құттықтаймын. Жалпы теңгенің тарихына үңілетін болсақ, 1991 жылы еліміз егемендігімізді алғаннан кейін банк жүйесін реформалаумен қатар ұлттық валютамыздың енгізу қажеттігі туындаған болатын. Бұл өте яғни күрделі операциялардың болған болатын. Қатаң құпия түрде бұл теңгеміздің дизайн жасауға шығармашылық топ құрылып, оған еліміздің белгілі дизайнерлері кіріп, оның ішінде Тимур Сүлейменов, Мендібай Айлин, Доспол Қасымов, Ағымсал Дүзелханов және Хайрола Ғабжалелев кірген болатын. Осыдан кейін банкнотан дизайны эскизі дайын болғаннан кейін алғашқы төл теңгеміз ұлттық Ұлыбританиядағы Харрисон және оның ұлдары атты банкнотты фабрикасында шығарылып, Қазақстанға қатан құпия түрде ұшақтармен жеткізілген болатын. Осылайша 1993 жылы 12 қараша күні еліміздің президентіміз теңгені енгізу туралы жарлыққа қол қойып, 93 жылы 15 қараша күні таңғы 8-ден бастап айналымға енгізіле бастады. Керемет. Енді Қазақстанның валютасы, теңге купюраларының сапасы өзге елдермен салыстырғанда қандай ерекшеліктері бар қазіргі таңда? Жалпы біздің ұлттық валютамыз теңге әлемдегі ең қорғалған валюталардың бірі болып танылады. Оған осы банкнот өндірісі саласындағы халықаралық қауымдастықтар мойындаған. Сонымен қатар ұлттық валютамыз көп деген сайыстарда ең қорғалған банкнота ретінде көп деген номинациялардың жеңімпазы болып жүр. Керемет. Енді қазіргі таңда Еділ, жалған ақша мен оригиналды қалай айыруға болады? Қарапайым енді халыққа, адамға қазіргі таңда қалай айыруға болады? Жалпы жалған ақшадан шын банкнотты айыру онша қиын емес, арнайы жабдықтың көмегінсіз ақ сезіну, қарау және аударып көру әдісі арқылы анықтауға болады. Яғни банкнотаны алып қарасаңыз, ол ерекше шытырлайды. Ерекше шытырлайды. Сонымен қоса Қазақстан ұлттық банкі деген атауды қолымен ұстап қарасаңыз, бедерлер сезіледі. Сонымен қатар банкнотадағы белгіленген архитектуралық бейнелерді сезіп көруге болады. Сонымен қатар
қарау әдісі бұл банкнотаны жоғары жарыққа көтеріп қарасақ, мысалға деген ода самұрық құсы белгісіндегі, бейнесіндегі су белгісін көруге болады. Және номиналдың сандық белгілерін көруге болады. Ал аударып көру әдісінде банкноталарды көлбеу бетімен аударып қарасақ, онда жылтыр жолақтар көрінеді. Сонымен қатар көзі нашар көретін адамдарға сезім білдіретін белгілер бар. Осылайша біздің номиналдар ең қорғалған номинал болып саналады. Сонымен қатар осы жерде айтып өтетін жағдай, қазіргі таңда ұлттық банк осы жалған ақшадан шын ақшаны айыру мақсатын, айыруды түсіндіру мақсатында көптеген білім ошақтарында, халық көп шоғырланатын орталықтарда видеоролик арқылы, кездесу арқылы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүр. Жүргізіп жатыр қазіргі таңда, да? Қазіргі таңда. Енді Еділ, қазір соңғы кезде қандай монеталар шығып жатыр? Және сіз бүгін біздің эфирге өзіңіздің көзді жаудыратын монеталар түрін алып келгенсіз. Енді осы монеталар жайлы айтып таныстырып өтсеңіз өзіңіз. Жалпы бізде монеталар үш түрде шығарылады. Яғни айналым монеталар, яғни циркуляционы дейміз ғой. Сонымен қатар коллекциялық және инвестициялық монеталар болып шығарылады. Жалпы айналым монеталар бұл күнделікті қолма-қол айналымда жүрген 1 теңге, 2, 5, 10 теңгелік, 20 теңгелік, 50 теңгелік, 100 және 200 теңгелік монеталар. Бұлар жалпы төлем құралы болып табылады. Ал коллекциялық және инвестициялық монеталар бұлар алтын, күміс және тантал түрінде шығарылады. Қазіргі таңда монеталар бізде арнайы бір даталарға, яғни немесе жеке ұлы тұлғаларға, немесе Қазақстанның салт-дәстүріне байланысты шығарылады. Қазіргі ең соңғы шыққан бұл монета, міне, шаңырақ шаттыққа толсын деген монета жақын арада осы шыққан болатын. Бұл монеталар бізде жоспар бойынша Қазақстан Республикасы бекіткен жоспар бойынша шығарылады және ресми сайтта жарияланады. Бұл монеталарды Ұлттық банк ресми Қазкоин сайтында сатады және онлайн түрінде сатып алуға болады. Әрбір қажетті болған адамдар. Әлі шыққан жоқ, болашақта шығарылады. Бұл монеталар қазіргі таңда шықты. Шықты, иә. Шықты, иә. Алдағы уақытта шығатын монеталарды жоспар бойынша қарап отыруға да болады, жаңа қашан шығатынын. Қалған монеталар жайлы айтып өтсеңіз. Бұл монеталар, міне, мысалға Шоқан Уәлиханов деген монета күміс түрінде шығарылды. Керемет. Жаңағы қазақтың салт-дәстүрі үстінде той деген монета шығарылды. Және мына біздің Қазақстан тәуелсіздігіне 25 жыл деген 2016 жылы шығарылды. Мына ай күн деген монета тантал қосындысымен шығарылған болатын, міне жаңа айтып өттім ғой. Ал міне шаңырағын шаттыққа толсын деген монета, бұл жаңағы азғантай алтын қоспасы бар күміс түрінде шығарылған монета. Иә, енді шындықты айтқанда, қазіргі таңда кредиттер мен депозиттердің пайыздық болжамдары қандай, Еділ Мырза, айта кетсеңіз? Жалпы акционерлік жаңағы екінші деңгейлік банктер, олар жеке меншік акционерлік қоғам болып табылады. Сондықтан да екінші деңгейдегі банктердің пайыздық мөлшерлемелеріне болжам Ұлттық банк жасамайды. Дегенмен де екінші деңгейдегі банктердің пайыздық мөлшерлемелері Ұлттық банк бекіткен базалық мөлшерлеменің өзгеруіне қарай өзгеріп отырады. Базалық мөлшерлеме жылына 8 рет қаралады. Сол базалық мөлшерлеменің өзгеруі ақша нарығындағы пайыздық мөлшерлеме мен айырбас бағамы арқылы инфляция деңгейіне әсер етеді.
Жалпы базалық мөлшерлеме ақша кредит саясатын жүргізетін ұлттық банктің негізгі құралы болып табылады. Базалық мөлшерлеме өзгеруін, мысалға базалық мөлшерлеме ол инфляцияны реттейтін құралы болып табылады. Енді осы жақын арада, болашақта, жоспарда 50-100 мың теңгелік күпір шығу мүмкін бе? Жалпы ондай жоспарда жоқ. Себебі 20 мыңдық банкноты қазіргі кезде жеткілікті. Өздеріңіз байқап жүрген шығарсыздар, жалпы сауда-саттықта есеп айырысу кезінде 20 мыңдық номиналды купюрада көптеген кезде жаңағы орысша айтқанда сдача дейміз ғой, сдача табылмай жатады. Сондықтан да 20 мыңнан жоғары номиналды шығару экономикалық тұрғыда да басқа себептер бойынша да себеп жоқ. Қажеттілігі оның мүлдем жоқ. Жарайды, көрермендер қызықтыратын, енді біздің ең басты, бізді көріп отырған көрермендердің ең бір мәселе, басты сұрақ деп айтуға болады. Әрине, ақшаны валютада сақтаған жөн. Қаржы саласының маман ретінде қандай кеңес берер едіңіз? Ақшаны қай жерде сақтаған жөн? Бұл жақсы сұрақ, әрбір қазақстандықтарды ойландыратын сұрақ. Сондықтан да жалпы депозиттер Қазақстанда теңгеде, доллар, евро немесе Ресей рублінде аша алады. Қазіргі таңда теңгенің пайыздық мөлшерлемесі жоғары болып тұр. Яғни ұлттық валютада сақтаған тиімдірек. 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 Дегенмен де депозитті ашқанда қайда жұмсайтыныңызға байланысты ақша қаражатын. Яғни Қазақстанда теңгемен белгіленген тауарлар мен қызметтерді тұтыну барысында тұтынатын болсаңыз, яғни теңгеде сақтаған тиімді. Ал егер шетелге шығатын болсаңыздар, немесе балаларыңыз оқып, я басқа да достарыңызға жолдайтын болсаңыздар, ондай кезде шетел валютасында жинақтарыңыз болған жөн. Шетелге жиі шығатын, шетелдік өнімдерді жиі қолданатын дейсіз ғой? Иә, иә. Ол жаңағы шетелдік валютада сақтаған дейсіз? Иә, дегенмен осы жерде айтып өтетін жағдай, бұл депозиттер сақтаған кезде, жалпы депозит дегеніміз бұл халықтың қаражаты ғой. Депозит өссе халықтың жағдайы жақсарған деген көрсеткіштердің бірі болып табылады. Сол депозиттерді қазір Қазақстанның депозиттерді кепілдендіру қоры жұмыс жасап тұр. Яғни ұлттық валютадағы жинақтаушы салымдарды 20 миллион теңгеге дейін кепілдендіріледі, ал шетел валютасындағы салымдарды 5 миллионға дейін кепілдендіріледі. Неге айырмашылығы? Жалпы енді бұл ақша кредит саясатының бір бөлшегі деп саналады. Жақсы. Енді инфляция деп айтып жатамыз. Деңгей алдағы уақытта 2025 жылы қалай болады? Қандай болжамдар бар? Жалпы жаңа айтып өткенімізде инфляцияны реттейтін құрал бізде базалық мөлшерлеме. Базалық мөлшерлемені белгілеу арқылы инфляцияны реттейміз. Сондықтан да 2024 жылға 7.5-9.5 аралығында белгіленген болатын. Ал 25 жылы инфляция деңгейі жалпы бізде 5.5-7.5% аралығында болады деп күтілуде. Ал 26 жылы 5-7% аралығында сақталады деп санаймыз. Дегенмен де ұстамды қатан ақша кредит саясатын жүргізу 26 жылы базалық мөлшерлеменің инфляция бойынша 5%-ға дейін төмендейді деп ойлаймыз. Алдағы уақытта енді осы ұлттық банкімізде қандай бір өзгерістер, жоспарлар, болжамдар болады? Айта аласыз ба? Жалпы ұлттық валютамызға келетін болсақ, негізінен 93 жылдан бастап бірнеше серияда шығарылды. 93 жылы портреттер сериясында шыққан болса, 2003 аралығында Әл-Фараби сериясында шықты, 2006 жылы Бәйтерек сериясында шықты, ал 11-23 жыл аралығында
Самұрық Қазақ елі сериясында шыққан болатын. Үгі. Ал 23 жылдың 25 желтоқсанынан бастап Сақ стилі сериясында шығарыла бастады. Міне бүгінгі таңда 5000 теңгелік купюра 23 жылдың 25 желтоқсанында шығарылған болса, 10 мыңдық банкнота 24 жылғы 28 маусымда шығарылды. Ал осы жылдың 20 желтоқсанында 2000 теңгелік купюра шығады. 2000 теңге өзгеріспен, жаңа дизайнмен осы Сақ стилінде шығарылады. 26 жылдың 1-ші жартыжылдығында 1000 теңге, 2-ші жартыжылдығында 500 теңге шығады. Ал 26 жылы 20000 теңгелік банкнота шығарылады. Керемет. Жақсы. Енді осы біздің банк жайлы тағы да біздің көрермендерге, халыққа өзіңіздің кеңесіңіз толықтай кетсеңіз. Жалпы осы ұлттық валютамыздың қазіргі таңда жоғарғы қажеттілікпен осы елімізде тұрақты дамып келе жатқанын айта өткім келеді. Сонымен қатар жаңағы Сақ стилі мен ескі банкноталарды айырбастау кезінде ол бір жылға дейін қатар жүреді. Одан кейін ұлттық банк бұл ескі банкноталарды жаңа банкнотаға мерзімсіз түрде, жаңа бессрочный дейміз ғой, айырбастап береді. Өзінің уақытылы, өзінің мерзімі бар? Мерзімі бар, иә. Жақсы. Еділ Ұмырзақов, көп-көп рахмет. Бүгінгі эфирге келіп, біздің көріп жатқан көрерменмен өзіңіздің біраз бізде көкейімізде жүрген сұрақтарға жауап бердіңіз деп ойлаймын. Көп-көп рахмет. Тек ақшаңыз көп болсын. Рахмет. Отанымыз тыныш болсын. Сіздерге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жарнамадан кейін әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Келесі кездескенше сау саламатта болайық. Сіздермен болған мен Жанна Бақыт.